Депрессия және паническая атака. Бұл екі психикалық проблеманың арасында қандай айырмашылық бар? Сол нәрсеге кеңінен тоқталайық. Паническая атака достар, адамның болашаққа қатысты қорқуы. Яғни, болашақта қандай да бір апаттық жағдай болып қалуы мүмкін деген болжам жасау арқылы қатты үрейге түседі. Соның себебінен адамда паническая атака болады, яғни дүрбелең шабуыл. Мысалы, адам болашақта мен өліп қаламын, мен өз-өзіме қол жұмсап қоямын, яғни страх потерять контроль дейді, өз-өзін контрольда ұстай алмаудан қорқу, соның салдарынан өзіме немесе өзгеге зиян беріп қоямын, немесе страх сойти с ума, жынды болып қаламын деген қорқыныштар болады. Не болмаса, жаңағы айтқан эпохондриялық фобия болады адамда, өз-өзінен ауру іздей береді. Не себепті? Мен болашақта инфаркт, инсульт, немесе жаман аурумен ауырып қаламын деген ойлардың негізінде уайымға салынады, содан қорқады. Бұл паническая атака достар. Паническая атака, бір сөзбен айтсақ, болашақта қандай да бір апаттық жағдайдың болуы мүмкін деген болжамның жасалуы. Бұл паническая атака. Ал депрессия, бұл сол апаттық жағдай, болашақта болады деп жүрген апаттық жағдай, депрессияда жүрген адам болып қойды деп есептеуі. Түсінесіз ба? Паническая атакада жүрген адам предсказание негативного будущего, болашаққа қатысты апаттық жағдайдың болуы мүмкін деп болжам жасауы. Ал депрессияда жүрген адам сол апаттық жағдай, яғни катастрофизация дейді, катастрофа, қандай да бір апаттық жағдайдың орын алды деп есептеуі. Егер депрессияда жүрген адамды көрсеңіз, біліңіз, ол адам өткен өмірінде қандай да бір қателік жасап қойды, немесе қандай да бір проблемамен жолықты, кездесті, немесе бір жақыннан айырылған болуы мүмкін. Соны преувеличение, яғни асыра сілтеп жіберді санасында. Енді ол адам сол нәрсені не істей алмай жатыр, өзінен жібере алмай жатыр. Өткен өмірден ол адам шыға алмай жатыр. Өткен өміріндегі болған жағдайларды, ситуацияларды ұмыта алмайды, немесе өткен өміріндегі жасаған қателіктерін өзіне кешірмейді. Яғни өз-өзін кінәлау сезімі жүріп жатыр. Чувство вины дейді ғой. Өз-өзін кінәлаудың негізінде ол адам бойындағы депрессияны күшейте береді. Енді осы жерде тағы да бір айырмашылықты айта кетейін. Көп адам түсінбей жүрген. Паническая атакада жүрген адамда, дүрбелең шабуылда жүрген адамда да өз-өзіне қол жұмсау жайында ойлар болады. Өз-өзіне қол жұмсап қоямын, өз-өзіме бір нәрсе жасап қоямын, немесе өзгеге зиян беріп қоямын деген ойлар болады. Дәл сол сияқты депрессияда жүрген адамда да өз-өзіне қол жұмсау жайында ойлар болады. Екеуінің айырмашылығы неде дейтін болсақ, паническая атакада жүрген адам өз-өзіме қол жұмсап қоямын деп ойлайды, және содан қатты қорқады. Соның салдарынан адамда қатты паническая атака болады. Яғни сердцебиение, жүрек қатты тарсылып соғып кетеді, қан қысымы көтеріліп кетеді, аяқ қолында тремор, жайсыздық болып кетеді. Қатты қорыққаннан денесі былайша айтқанда жансызданып та қалатын кездер болады. Себебі ол адам сол бұрмаланған ойдың негізінде мен өз-өзіме қол жұмсап қоямын деп қорқып, содан паническая атака болады. Ал депрессияда жүрген адам ол ойдан қорқпайды, керісінше кәдімгідей өмірден күдер үзді. Көбінесе мынау лудомандарда көп болады бұндай жағдай, депрессивный расстройство. Себебі өмір сүргісі келмейді. Мен қарызға кірдім, катастрофа жасадым, яғни қарызға батты, сол батқан қарызын катастрофизацияға айналдырады. Мен все біттім, өмірім ары қарай енді жоқ, мен өмір сүре алмаймын, енді мен қораға кірдім, менің біткен жерім осы деп, жаңағы айтқан жасаған қателіктерін преувеличение дейді ғой, асыра сілтеу арқылы өзін ары қарай депрессияға тыға береді. Содан ол адамда өмірдің краскасын жоғалту дейтін нәрсе болады. Ангидания деп атайды оны. Өмірден ләззат алмай бастайды. Содан тек қана өлім жайлы ойлай береді. Болған өлгім келеді. Ал паническая атакада жүрген адам өлгім келеді деп айтпайды. Өлім жайлы ойлар келсе, ол одан қорқады. Өзіме қол жұмсап қоюдан қорқамын деп, жаңағыдай бір жерде отыра алмайды, тыпырлап. Ал депрессияда жүрген адам бір жерде жата береді, отыра береді. Ол қимылдап жүрмейді көп жағдайда. Просто жата береді болды. Ештеңеге желаниясы болмайды. Апатия. Тек қана жаңағы айтқан жамандық жайында, все бітті, мен ары қарай өмір сүре алмаймын, ары қарай менде өмір жоқ деп не істейді, көтеріп үзе береді. Ал паническая атакада жүрген адамда өмірге деген құлшыныс өте жоғары, алайда бәрібір де жаңағы айтқан ол адамда да психикалық проблема болып жатыр. Осы орайда Лао Цзидің айтқан сөзін айтқым келіп отыр. Дәл осы депрессия мен паническая атакаға қатысты. Ол кісі айтады, кімде-кім өткен өмірімен өмір сүретін болса, ол адам депрессиядан шықпайды дейді. Ал кімде-кім болашақпен өмір сүрсе, ол адам паническая атакадан, яғни дүрбелең шабуылдан шықпайды.
нағыз бақытты адам қазіргі шақпен, қазіргі сәтпен өмір сүріп жүрген адам дейді да. Бұл деген сөз болашағымызға немқұрайлы қарауымыз керек, өткенімізден сабақ алмауымыз керек дегенді білдірмейді. Керісінше біз өткен өмірден, өткен қателіктерден, жасаған қателіктерімізден сабақ алуымыз керек. Өткен өмірге өкініп емес, өз-өзімізді кінәлап емес, өткен өмірімізден сабақ алуымыз керек. Болашаққа жоспар құруымыз керек. Қазіргі сәтпен өмір сүруіміз керек. Түсінесіз ғой? Осы кезде сіз шынайы бақытты сезінесіз. Негізі осы екі проблемадан шығудың ең оңай тәсілі осы, достар. Өткен өміріңізді ұмытыңыз, яғни ол сәттен өткен өміріңізде сабақ алыңыз. Қателестіңіз ба өткен өміріңізде? Енді ол өміріңіз өтіп кетті, енді қайтып келмейді. Ол өмірден біз тек қана сабақ аламыз. Өкінумен уақытты өткізуге болмайды. Болашаққа жоспар құрыңыз, жақсы ниет қойыңыз. Осындай жетістіктерге жетемін, Алла қаласа белестерді бағындырамын, иншалла жақсылықтарға қол жеткіземін деген ниет қойыңыз. Және қазіргі сәтпен өмір сүріңіз. Сіз қазіргі сәтте, қазіргі өмірде өмір сүріп жатсыз. Сондықтан қазіргі сәттен барынша рахаттаныңыз, Алланың сізге сый қылып берген өмірінен пайдаланыңыз, достар. Егер осы нәрсені сіз жасай алмай жатсаңыз, өзіңіздің күшіңіз жетпей жатса, ол норма, достар, ол қалыпты жағдай. Себебі сіздің ішкі ресурстарыңыз бітті, осы кезге дейін күресіп келдіңіз. Егер күшіңіз жетпей жатса, арнайы мамандармен жұмыс жасасаңыз артық болмайды, достар. Керісінше қазір сізге осы сәтте сырттан көмек қажет. Сырттан көмек алсаңыз, оның ешқандай айып жоқ. Себебі сіздің күш қуатыңыз бітті. Осы орайда сырттан басқа бір адамның қосымша энергиясы керек. Сізге көмегі керек, қолдауы керек. Сол себепті басқа адамдардан көмек сұраудан ешқашан ұялмаңыз, достар. Алла өміріңізге берекет, басыңызға амандық, дендеріңізге саулық берсін, ағайын. Аман жүріңіздер.